Ассалаумағалейкум, менің есімім Сырым Талғатұлы. Мен бұл Q4 бизнес мектебіне қалай келдім? Мен жиһаз өндірумен айналысамын. Біз серіктесім Ердәулет екеуміз осы бизнес саласын бастап, ары қарай қалай дамытсақ, қалай өркендетсек деген арман мақсатымыз болды. Осы бизнесте Q4 бизнесіне келіп оқуға, бізге осында оқуға себеп болды сол арман мақсатымызға жетуге. Біз бұнда өзімізге керекті көп мағлұмат алдық. Және де бұл жерде тек қана бизнес жайында емес, инвестормен қалай тіл табысу керек, инвестор қалай іздеп табу керек, сол жолдарында үйреніп кеттік. Бұл курстан біз не алдық, не күттік? Біз бастапқыда осы тегін мастер классқа келіп, біздің осында оқу керек екенімізді түсіндік және сол мастер класстан шыққаннан кейін осында оқуға шешім қабылдап, тез арада осы екінші ағымға оқуға келдік. Және де бұл жерде біз төрт спикер, төрт маманнан біз арнайы білім алдық. Бұл курстың тағы бір ерекшелігін айтайын. Сіз бұл осында бір айлық курста оқып, бітіріп кеткеннен кейін де әр аптаның сәрсенбі күндері осы мектепке келіп оқып кеткен түлектермен және де осы жердегі жігіттермен өзіңіздің тәжірибелеріңізбен бөліссеңіз болады. Адам өзін өзгертуі үшін ортасын өзгертуі керек. Және де мен осы өз ортамды таптым деп ойлаймын.